Үкімет башысы президентке еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуы және республикалық бюджеттің параметрлерін нақтылау мәселелерін баяндады. Шағын және моноқалаларды дамытуға, ауыл ел бесігі жобасын іске асыруға, елді мекендерді газбен қамтамасыз етуге қосымша қаржы бөлу көзделіп отырғанда сөз етті. Айтуынша, жылу мен қамту жүйелерін салуға және реконструкциялауға, азық-түлік қауіпсіздігін сақтауға, ауыл халқын жаппай жұмыспен қамту үшін жағдай жасауға да қаржы бағытталады. Сондай-ақ үкіметтің биыл елдегі жалпы ішкі өнімнің нақты өсімін 4%, ал мұнай бағасын барреліне 85 доллар көлемінде бекіту жоспарын жеткізді. Кездесу соңында президент бюджет қаражатының жұмсалуына бақылауды күшейтуді тапсырды.